Ерекше балалар тек сахнада ғана өнер көрсетіп жүрген жоқ. Олар спорттық сайыстарда да жеңіске жетіп, көк байрағымызды желбіретіп жүр. Мәселен, бүгін Таразда Жұлдызай ұлттық инклюзивті ойындары спартакиадасының облыстық іріктеу кезеңі өтті. Оған өңірдегі білім ошақтарынан 70-ден аса оқушы қатысты. Инклюзивті балалар спартакиадасына 7 білім мекемесінен 10 мен 16 жас аралығындағы оқушылар қатысты. Олар спорттық сайыстың 8 түрі бойынша өнер көрсетті. Ерекше балалар қарым қабілетіне қарай, тоғыз құмалақ, асық ату сынды ұлттық ойындарда өз шеберліктерін ортаға салып бақ сынасты. Жұлдызай 2024 фестиваліне қатысқаныма өте қуаныштымын. Мен бұл фестивальда голбол ойын түрінен жарысқа қатысып отырып, менің командамда 6 ойыншы бар. Бір жылдан астам уақыт дайындалдық. Мен спорттың көп түрлеріне қатысамын. Тоғызқұмалақ, және футбол, шашки, шахмат сынды қатысамын. Дәл қазір мен тоғызқұмалаққа қатысамын. Жұлдызай ұлттық инклюзивті ойындары облыста 2016 жылдан бері дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Демек 500-ден аса ерекше білімді қажет ететін балалар еліміз бойынша намысы додаларға қатысып, жеңіс тұғырынан көрініп жүр. Жұлдызай инклюзивті ұлттық ойындардың мақсаты біздің инклюзиялық оқитын балаларды спорт жағынан жетілдіру, дамыту. Және жоғары биіктерден көрсету. Инклюзивті ойындарға 10 және 16 жас аралығындағы балалар қатысады. Барлық интернат, 4 интернат және 3 мектеп, инклюзиялық мектептерге қатысып отыр. Спартакиада қорытындысы бойынша жеңіске жетіп, 100-ден жүйрік шыққан оқушылар Астанада өтетін республикалық кезеңге жолдама алады. Ардақ Сапибулла, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.